like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh. Ассаламу алейкум жігіттер, сіздермен спорт мастері арнасы және де мен Нұрфат. Бүгінгі видеода мен сіздерге турникке тартылып үйренетін жаттығуды көрсететін боламын. Яғни дала жағдайында турникке тартылу санын арттыруға арналған жаттығуды көрсететін боламын. Бұл жаттығуды қайталап сіздер 1-2 айдың ішінде турникке тартылып үйренетін боласыздар. Бүгінгі видеода мен топовый жаттығуды көрсететін боламын. Достар, мен еңбегім бағалап, каналға жазылып, лайкты басып, комментарий қалдырып отырыңыздар. Сосын сіздерді келе жаққан жаңалықтарыңызды құттықтаймын. Сіздерге зор денсаулық, мол бақыт тілеймін. Жылдан жылға жете берейік. Ал біз видеомыз бастайық. Достар, турникке тартылып үйренуге арналған бірінші жаттығу ол турникте орындалады, яғни бүйтеміз. Турникке тартыламыз, былай тұрамыз 1-2 секунд. Түсеміз. Бүйтіп барамыз. Тоже 1-2 секунд тұрамыз. Түсеміз. Тартыламыз, 1-2 секунд тұрамыз. Түсеміз. Тартыламыз, 1-2 секунд тұрамыз. Түсеміз. Тартыламыз, 1-2 секунд. Достар, бұл жаттығу сіздің турникке тартылып үйренуге жақсы көмектеседі. Бұда 5-6 подход 15-20-дан қайталасаңыздар болады. Аптасына 3 рет қайталайсыздар. Дүйсенбі, среда, жұма. Достар, біздің екінші жаттығу ол сізде бағза болу керек. Яғни сіз турникке денеңізді қозғалтып тартылсаңыз да тартылуыңыз керек. Бұлай. Турникті ұстадыңыз, е? Денеңізді қозғалтып тартылсаңыз да 5-10 рет тартылуыңыз керек. Видеодағыны. Бұл сіздің турникке тартылып үйренуіңізге жақсы әсер етеді. Тоже 5-6 подходтан 10-15 рет қайталаңыздар. Достар, біздің үшінші жаттығу мынандай темірде тартыласыз. Бұл сіздің турникке тартылуыңызға өте жақсы әсер етеді. Видеода да істеңіздер. Бұда 4-5 подходтан 20-25 қайталау істейсіздер. Достар, біздің 4-ші жаттығу ол төзімділік, яғни орыс тілінде айтқанда выносливость. Сізге выносливость керек. Выносливость деген сіздің шыдамдылығыңыз, яғни турникке тартылғанда қанша минут? Шаршағанша тартылу керек, любой жаттығу шаршағанша істеу керек. Мына турник істейсіз, сразу бұрсаға барады. Жетінсіз. Максимально өзім күшіңіз жеткенше істейміз. Ол сіздің төзімділігіңізді арттырады. Осылай күнде қайталаңыз. Өзіңізді қинауыңыз керек, яғни. Любой жаттығуда өзіңізді қинап істеуіңіз керек. Сол кезде сіздің выносливостіңіз көбейеді және турникке тартылып үйренетін боласыздар. Жігіттер, осымен біздің видеомыз өз соңына жетті. Видеоны көріп шыққанға саған көп-көп рахмет етемін. Бұл жаттығуды қайталап сіздер турникке тартылып үйренетін боласыздар. Бұл жаттығулар сіздерге түсінікті болды деген ойдамын. Бұл жаттығуды аптасына 3 күн қайталайсыздар, яғни дүйсенбі, среда, пятница. Осы 3 күндері аптасына 3 рет қайталап отырыңыздар. Егер де видео сіздерге ұнаса, каналыма жазып, лайк басып кетіңіздер. Және де бұл видеоны достарыңызға бөлісіңіздер. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.